Петропавлда өңірлік агро қызылжар 2023 көрмесі өтті. Шараға Көкшетау, Нұрсұлтан, Қостанай қалаларының және өңірдің компаниялары қатысты. Олар ауыл шаруашылық тауар өндірушілеріне саланы цифрландыруға қажетті жабдықтар, ауыл шаруашылығы техникасы, тыңайтқыштар мен өсімдік зиянкестеріне қарсы дәрі-дәрмек сынды өнімдерін ұсынды. Ауыл шаруашылығы өңір экономикасының негізін құрайды. Үкімет тарапынан былтыр ауыл шаруашылығын дамытуға және тың жобаларды іске асыру үшін 15 миллиард теңге бөлінген. Бұл қаржыға өңірде сүт тауарлы фермалар, бордақылау алаңдары, жылыжайлар салынады. Жылда өңір диқандары 4,2 миллион гектарға егін ексе, соның 1 миллионына майлы дақыл сіңіріледі. Қазіргі таңда көктемгі дала жұмыстарына қызу дайындық жүріп жатыр. Агроөнеркәсіптік кешен бұл өнердегі экономикасының негізі. Бұл сала жалпы өңірлік өнімнің 1/4-ін алады. Облыстың ауыл шаруашылығы саласында 4000-ға жуық тауар өндірушілер жұмыс атқаруда. Бүгінгі көрме жұмысына сәттілік тілеймін. Көктемгі дала жұмыстарын және орақ науқанын заманауи озық техникасыз елестету мүмкін емес. Осы ретте өңір аграрийлері жылда техника паркын жаңартып тұрады. Мәселен, былтыр 2000 су жаңа ауыл шаруашылық көлігі сатып алынды. Бүгінде біздің өңір республикалық көлемнен ауыл шаруашылығы өнімінің шамамен 12% өндіреді. Бұл елдегі дәнді және майлы дақылдардың 1/4. Тракторлар мен комбайндарға біртіндеп енгізілетін заманауи технологияларда жоғары өнімділікке қол жеткізуге көмектеседі. Сол себепті мұндай көрмелер шаруаларды нарықтағы жаңа өніммен таныстырады. Сегодняшняя выставка проходит в преддверии весенних полевых работ. Жалпы осындай көрмені әр өңірде өткізуді жоспарлап отырмыз. Осы жылдың наурыз айында Қостанай қаласында ұйымдастырылды. Ол да жоғары деңгейде өтті. Біздің басты мақсатымыз елімізде ауыл шаруашылығымен айналысып, экономикамыздың дамуына үлкен үлес қосып жүрген азаматтардың басын біріктіріп, оларға өзара тәжірибе алмасу үшін арнайы алаң құру. Ауыл шаруашылық тауарын өндірушілердің назарына өзінің техникасын ұсынғандардың бірі Агромаш Холдинг KZ компаниясы. Ел нарығында 20 жыл жүрген серіктестіктің тракторларымен астық жинайтын комбайндары өңір кәсіпкерлеріне жақсы таныс. Аталмыш кәсіпорынның тракторларын бүгінде 6 миллионнан 120 миллион теңгеден, комбайндарын 70 миллионнан сатып алуға болады. Работаем от завода Агромаш Холдинг из города Костанай. Зауыттың өзі Қостанай қаласында орналасқан, бұдан бөлік 8 облыста филиалдарымыз бар. Бүгінгі күні техникамызға сұраныс үлкен. Қазақстандық шетелдік аграрийлермен жақсы қарым-қатынас орнаттық. Трактор, комбайндар сатып қана қоймай, олар істен шыққан жағдайда бөлшектерін ауыстыру, жөндеу жұмыстарын жүргізу бойынша қызмет көрсетеміз. Агро Қызылжар 2023 көрмесі аясында ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілермен техника және басқа да технология құралдары ұсынушылар арасында байланыс орнатылды. Мамандар өзара тәжірибе алмасып, ақыл кеңестерімен бөлісе алды. Майгүл Сейілбек, Орал Әміренов, жаңалықтар қызметі.